Екібастұзда қаланың 66 жылдығына арналып, қала әкімінің кубогы үшін жоғары жылдамдықта автокөлікті мәнерлеп айдаудан жарыс өтті. Шараны Аманат партиясының қолдауымен Гранд автожарыстар ұйымдарының жергілікті клубы ұйымдастырды. Біз бір жылда 3-4 автожарыс өткізуге тырысамыз, яғни жазда, күзде, қыста және көктемде. Бұл жарыс түрі қатысушыларға өте ұнайды. Әділқазылар қатарында автоспорт федерациясының мүшелері бар. Автожарысқа өтінімдер бір ай бойы қабылданды. Жарыспен жылдам жүруді ұнататындар еліміздің түкпір-түкпірінен жиналды. Астана, Көкшетау, Петропавл, Қарағанды, Павлодар және Екібастұз қалаларынан барлығы 15 жүргізуші қатысты. Есть проблема, я ее не готовил в этот раз под асфальт. Мен осы жолғы жарысқа көлігімді дұрыс дайындамаған едім. Жүрісі орташа. Десе де жарыста адамдармен танысып, араласып қайтқанға не жетсін. Михаил Руссу жарысқа орташа дайындықпен келгеніне қарамастан, Ян Лайм класында бірінші орынды жеңіп алды. Жетекшісі алдыңғы доңғалақпен жүру кезеңінде петропавлдық Виталий Сатниченко үздік нәтиже көрсетті. Отстырд жастағы қарағандылық Борис Бояркин өзінің БМВ көлігімен артқа жетекті басқаруда ерекшеленді. Оның пікірінше, қажетті нәтижелерге жетуге тек күшейтілген жаттығулар көмектескен. Жастар біздің өкшемізді басып келеді, сондықтан олардан қалыс қалмас үшін үнемі дайындалу керек. Менің көлігім BMW 1993 жылғы. Көлігімді осы жастарға ыңғайлы етіп, өз қолыммен толықтай қайта жинақтадым. Нас поддержали Family. Бұл жарысқа Family, Светофор, Суши Маркет, Energy, жанар жағармай құю бекеті мен Зебра, Кофе, Лаваж, Умис, Дистрибьюшн белгісі, Креатив, Горилла және Аманат партиясы қолдау білдіріп отыр. Сондықтан барлық демеушілерге алғыс білдіреміз.